Ұйқыны шайдай ашып, бойға қуат беретін кофе бүгінде өміріміздің ажырамас бір бөлігіне айналды. Әсіресе соңғы жылдары елімізде кофе ішу мәдениеті қалыптасып, алыстан хош есімен баурайтын орындардың да қатары көбейді. Ал қанықтан да сусында халық арасында осыншама танымал қылып, культке айналдырған оның экрандағы бейнесі екен рас. Фильмдерде қала мәдениетінің бір элементіне айналған сусынмен байланысты эпизодтар жиі кездеседі. Көрермен оның бірін байқаса, біріне мән бермес. Кейбірінде кофені жарнамалау мақсатында қолданса, енді бірінің астарында пәлсапалық ой, терең мағына жатады. Францияда шыққан 1967-66 жылы қателеспесем, Жан-Жак Годар деген режиссердің «Мен ол жайлы көп нәрсе білмеймін» деген бір фильмі бар. Сол фильмде мысалға жігіт жаңағы ресторанға келеді, кофеге тапсырыс береді. Қателеспесем, американы ол жерде. Өйткені американы өзі белгілі ғой, қап-қара болады, бетінде көбіршіктері болады деген секілді. Сөйтіп ана кофені алады да былай айналдырып отырады қасықпен. Сөйтіп кофе сол жерде жаңағы экраннан кофенің үлкен планда көрсетеді. Сана көбіктер айналып атқаны мысалға галактиканың, құш жол галактикасы дейміз, планеталардың көрінісі ана жерде. Сондай бір ойға жетелейді адамды. Одан кейін ана көбіктер бір-бірімен бөлінеді, кейде бір-бірімен қайтадан қосылады жаңа кофенің бетіндегі. Мысалға ол адамның жаңағы кейде өзін-өзінен, өзінің жанынан алшақтап кету, өзін-өзі танымай қалуы, өзі бөлек адам секілді, өз-өзін бір жатсынуы секілді бір ойларға жетелейді. Тиффанидегі таңғас, әйгілі зергерлік дүкеннің алдына келіп, кофе ішетін талғампаз Одри Хепбернің бейнесі Голливуд тарихындағы ең жарқын образдардың бірі. Дәл осы сахна басты кейіпкердің кафе қоғамы, яғни элита өкілі болғысы келетінін көрсетеді. Өйткені фильмдегі кофе жайғана сусын емес, байлықтың нышаны. Кейбір кинокартиналарда кофе көріністері ерекше көңіл күй тудыратын әдіс ретінде пайдаланған. Мәселен, Квентин Тарантино «Қылмыс дастаны» комедиясында мына эпизод арқылы кофенің кереметін көрсеткісі келгендей. Я покупаю самый хороший, а я когда пью кофе, хочу чувствовать его вкус. Тарантиноның кез келген фильмінде тағам, бұл жаңа гастрономия өте үлкен жаңағыдай рөл ойнайды. Сол фильмде де мысалға ана екі кейіпкердің алып алып жаңа Тарантиноның өзі де ойнайды сол жерде. Дайындаған кофесін дым болмағандай ішіп отыр. Ал оның алдында олар адамын өлтіріп келген, үсті басы қанға бөккен деген секілді. Ана кофе ол жердегі мағынасы шеберлікпен әдемі дайындалған кофе, кейде сізді көп нәрсені ұмыттырып жіберетін бір күші бар деген секілді бір соны айтқысы келген негізі. Кинорежиссерлер бір шынаяқ кофенің маңызын түрліше көрсетеді. Мәселен, кофесінде маңызды мәселелер талқыланады, экономикалық талдау жасалады, немесе тонау жоспары құрылады. Тіпті адамдардың бір-біріне деген қарым-қатынасын да кофе арқылы бейнелейді. Көпшілікке жақсы таныс «Эблис Прада» кеткені картинасында кофе мойынсыну белгісі ретінде ұсынылады. Нью-Йорктегі ең үлкен сән журналдардың біріне редактордың көмекшісі болып жұмысқа орналасқан Энди жұмыс күнін залым бастығы Мирандаға кофе сатып алудан бастайды. Қандай жағдай болса да көмекші сусынды кешіктірмей жеткізу керек, себебі онсыз бастықтың көңіл күйі болмайды. Сөйлесіп танысу үшін, жиналып бас қосу үшін себеп керек. Ал кофе ішу ең жақсы себеп. Әйгілі америкалық достар телехикаясында сүт қосылған сусын достардың басын біріктіреді. Туынды бас аяғына дейін кофе эпизодтарына тұнып тұр. Тіпті түсірім жұмыстарының 80% кофеханада таспаланған. Кто хочет кофе? Ты сама сварила или просто подаешь? Просто подаю. Я хочу. И мне налей. Телехикаяның танымал болғаны сонша 2014 жылы Нью-Йоркте дәл сондай атаумен Central Park кофеханасы ашылды. Кофе жайлы терең мәні бар тағы бір сахна Кшиштоф Кисловскийдің «Үш түс көк» фильмінде. Режиссер өмірден көп қиындық көрген, жаны жаралы жанның бейнесін қою қара сусынға теңеген. Thank you.
күйеуі қайтыс болған, қызы қайтыс болған бір қазада. Сөйтіп жаны жабырқап, не істерін білмей жүрген кезде фильмнің ортасында бір ресторанға барып кофе ішетін сахнасы бар. Сол кезде Джульет Бинош кафеде отырған кезде ана рафинат төрт бүрішті қантты кофеге құйса батырып тұратын сахнасы бар. Сөйтіп ана нені қантты кофенің ішіне таста жібереді, кофе тасып кеседен бұлай сыртқа ағатты, ондай бір сахнасы бар. Осы көрініс маған қатты ұнайды кофеге байланысты. Бұл бір жағынан көптеген мағыналары бар, енді айта берсем, мысалға ақ ол жаңағы енді танысқан бір жігіттің символы болуы мүмкін, ал қара кофе Джульет Биноштың жаңа қайғыға толы өмірі болуы мүмкін. Қант мына ащы кофені тәтті қыла ала ма, мына кофенің дәмін өзгерте ала ма деген секілді сізге бір сұрақ қояды. Фильмдердегі әр детальдің өзіндік тілі бар. Тек жіті мән беріп, ұғына білгеніңіз жөн. Психологтар таңдаған кофе түріне қарап, адамның мінезін айқындауға болатынын айтады. Сол сияқты кинематографтар тәтті сусын арқылы туындының табиғатынан сыр шертеді.